Алматылық қылғалам шеберлері менің Қазақстаным, менің отбасым атты көрме өткізді. Қаңтар оқиғасына арналған шара бүгін орталық мемлекеттік музейде ашылды. Оған 60-қа жуық туынды қойылған. Суретшілердің еңбегінде ту ұстаған азамат, қапыда ұлынан айырылып қалған ана бейнесі, тәртіпсіздіктерден кейінгі қала көрінісі бар. Қылғалам шеберлерінің айтуынша, келушілер осы тақырыпқа салынған картиналарға қызығушылық танытып отыр. Көрермен назарына қойылған еңбектер қоғамдағы құбылысқа көзқарас қана емес, біздің тарихымыз дың бір бөлшегі дейді суретшілер.